Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағанды облысының әкімі аймақтарға жұмыс сапарын жалғастыруда. Бұл жолы Ерлан Қошанов Абай ауданына барып қайтты. Әкім жақын арада жұмысын бастайтын, шұжық дайындайтын цехтағы соңғы дайындық жұмыстарын бақылап, ауыл шаруашылық ұжымдарының тыныс-тіршілігімен танысып қайтты. Аймақ басшысы Абай ауданындағы жұмыс сапарын Волынка жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жаңа цехынан бастады. 2013 жылы құрылысын бастаған шұжық дайындау цехы ағымдағы жылдың маусым айында жұмысын бастайды деп жоспарланып отыр. Өндіріс ошағының жалпы аумағы 3600 шаршы метр жерді алып жатыр. Мекеме басшысының айтуынша Бұқар жырау ауданындағы ескі кәсіпорынмен салыстырғанда бұл орталықтың өнім шығару қуаты зор. Мәселен, осыған дейін жұмыс істеп келген цех күніне 500 килограмм шұжық дайындаса, енді бұл көрсеткіш 4 есеге артатын болады. Облыс әкімі Ерлан Қошанов осындай азық-түлік өнімдерін дайындайтын кәсіпорындардың жұмысын жетілдіру керектігін айтып өтті. Я думаю, здесь государственная поддержка есть. Қазіргі уақытта кәсіпкерлерге мемлекеттен көмек бар. Бұл өнімдерге сұраныс та бар, енді тек аталмыш саланы дамыту керек. Бүгінгі күні біз шұжық өнімімен қаламызды толық қамти аламыз. Сол себепті де осы кәсіпті қолға алу керек. Кәсіпкерлер палатасы осындай бастамаларға қолдау көрсетуі қажет. Қазіргі кезде ет сатуға қарағанда шұжық өнімін саудалау тиімдірек. Жаңа цехты жабдықтауға 114 миллион теңге жұмсалған. Аталмыш қаржыға кәсіп иесі мемлекеттің қолдау арқылы қол жеткізген. Волынка серіктестігінің директоры кәсібін дамыту жұмыстары одан әрі жалғасатындығын айтады. Мы в Караганде уже как присутствуем на рынке, будем охватывать уже города по Казахстану. Қазіргі уақытта біз цехті дайындаудың соңғы жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл жердегі жабдықтардың барлығы шет мемлекеттен әкелінген. Біздің алдағы жоспарымыз Қарағанды облысын толық дайын өніммен қамтып, одан кейін Астана, Алматы сынды қалалардың және шет мемлекеттердің нарығына шығу. Бұдан кейін облыс әкімі аталмыш ауданға қарасты Астрал Агро элиталық тұқым зертханасына барды. Шаруа қожалығында бүгінгі таңда 250 адам қызмет атқарады. Ұжым жылына 7000 тоннаға дейін картоп тұқымын дайындауға қауқарлы. Зертхана ашылғанға дейін қожалық сапалы тұқымды шет мемлекеттерден импорттап келген. Зертхананың жұмысы жолға қойылғалы өзгенің өніміне тәуелділіктен арылып отыр. На данный момент у нас лаборатория функционирует 4 года. Первый элитный семян получим в этом году. Элитный семян своего производства. И потребность, скажем так, закупа за границей с этого года уже частично будет отпадать. Ерлан Қошанов Абай ауданындағы жұмыс сапарын шанс шаруа қожалығымен танысумен аяқтады. Ауыл шаруашылық өнімдерін дайындайтын ұжымның жұмыс қарқынын көзбен көріп қайтқан облыс әкімі бұл жұмыстарға оң бағасын берді. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.